Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Ол кезде менің өмірге деген көзқарасым жеңіл, жауапкершілік аз еді. Өнерлі болуым, жұрт алдында суырылып сөйлей алатыным, сымбаттылығым менің ортаның назарына ұстады. Қыздардың көзқарасынан жігіт ретінде қадірлі екенімді сезетінмін. Бұл менің өзіме деген сенімділігімді арттырды. Мен ешқашан қыздарға шын сезімімді білдірген емеспін. Ол қажет те болмады. Олар өздері маған жүректерін ашатын, жылы сөздерін аямайтын. Сол кезде маған бұл ойын сияқты көрінетін. Біреуге күліп қарау, екіншісіне жылы сөз айту, бәрі менің көңілімді көтеру үшін жасалғандай. Жүректері нәзік қыздардың үміттерін мен түсіне алмадым. Мен үшін бұл жай ғана көңіл көтеру, құр атақ қуған әуестік еді. Қыздардың маған деген адалдығын мен шынайы сезімдерін байқаған жоқпын. Бәлкім байқағым да келмеген шығар. Өйткені әрбір сәт маған уақытша ғана қызық болып көрінетін. Алайда уақыт өте келе сол қызық көрінген сәттердің астарында қаншама жүрек жарасы жатқанын түсіндім. Жас болдым, желік болдым. Бірақ бұл мен жауапсыз қылықтарымды аяқтамайды. Қазір сол кездегі қателіктерім есіме түссе, әрбір жүректі түсінбей өзімше шешім қабылдағаным үшін өкінемін. Қыздардың әрқайсысы бір үйдің жайнап тұрған қызғалдағындай нәзік, әдемі, күтімді қажет ететін жан екен. Бірақ мен ол кезде оны түсінуге тым жас болдым. Мектеп бітірген соң өзім армандаған емес, ата-анамның қалауын орындауға тура келді. Әке-шешем мені жақсы жерде оқытып, беделді мамандық иесі етуді қалады. Олар менің болашағым жарқын болғанын қалады. Мен журналист болуды армандадым. Қаламымнан туған сөздер арқылы шындықты жеткізіп, өзімнің ерекше әлемімді құруды қаладым. Бірақ үйдегілер менің таңдауыма қарсы болды. Журналист, тұрақсыз кәсіп, болашағы жоқ деген сөздерді жиі естідім. Ақыры әке-шешемнің талабымен басқа мамандыққа оқуға түстім. Платный оқу мен үшін оңай болған жоқ. Өзіме ұнамайтын нәрсемен айналысуға тура келді. Сабақтар қызықсыз, ал болашаққа деген көзқарасым бұлыңғыр еді. Әр күні оқуда жүргенімде өзімді бір шеңберге қамап қойғандай сезіндім. Әке-шешемнің көңілін қалдырғым келмеді. Бірақ ішімде өзімнің арманымды аяқ асты қылғандай ауыр сезім жүрді. Бір жағынан мені түсінетіндей ешкім жоқ сияқты көрінді. Әке-шешең барын жасап жатыр. Сен неге риза емессің деген сұрақтарға жауап табу қиын еді. Алайда жүрегімде журналист болсам, өзімді еркін сезініп, өмірдің әр сәтін мәнді етер едім деген үмітім жоғалмады. Студент болдым. Группада жүрегімді жаулаған қыз болды. Құлай сүйдім. Ол үшін бәріне дайын едім. Бірақ мені бесікте жатқанда атастырған, оның бәрі бос сөз деуші едім. Атастырған қыз әкемнің жан досының қызы. Анам мен оның анасының аралары қыл өтпес құрбылар. Бала кезден айтушы еді, әсем сенің болашақ жарың, қазірден көңіл бөл деп. Бірақ мен ол сөздерді жай айтылған сөздер деп қабылдап жүрдім. Группадағы Айжанның ізінен қалмай 6 ай жүгіріп жүріп әзер қаратып алдым. Сондай сұлу. Мен жігіттерге қарамайтын қыз еді. Екеуміз қыз-жігіт болып 3 жыл жүрдік. Оқу бітірген шақта үйдегілерге айтып едім. Әкем мен шешем ұрса жөнелді. Арада 2 ай өткен соң анам Айжанмен танысамын деп оқып жатқан жеріме келді. Айжанды әзер көндіріп, шағын тыныш жерге келдік. Анам танысып, сөйлесіп, әңгіме соңында: "Айжан, сен өте тәрбиелі, иманды қыз екенсің. Бірақ сен мені тыңдашы. Менің ұлым бесікте жатқанда атастырылған. Біздер Алланың алдында уәде беріп қойғанбыз. Ұлымның жары күтіп жүр. Ол қызға сырға салып қойғанбыз. Ұлым екеуінің араларындағы сезім уақытша нәрсе. Сондықтан ұлымның өмірінен бір жола кетсең, егер қарсы болсаң, біз ешқашан сендерді қабылдамаймыз. Түсіндің ғой, өз бақытыңды емес, әке-шешеңнің абыройын ойла" деп орнынан тұрып кетті. Мен ашудан не істерімді білмей қатып қалдым. Айжан маған қатты ренжіді. Сен неге маған ештеңе айтпадың? Мені неге алдадың деп көз жасына ерік берді. Мен ақталуға, түсіндіруге тырыссам да, Айжан ештеңе тыңдағысы келмей шығып кетті. Одан кейін күндері кешірім сұрап, байланыс жасадым. Ғашығымның соңғы сөзі: "Жан, мені тыңда. Анаң дұрыс айтады. Мен әке-шешемнің абыройын ойлауым керек. Біз батасыз бас қоссақ, өмір бойы өкініп өтеміз.
Сосын түбі ажырасып тынамыз, батасыз үйленіп бақытты болған жандарды көрмедім деп жылап жіберді. Солай екеуміз соңғы рет құшақтасып, жылап қоштасқан едік. Диплом алма жатып, Айжан басқа жігітке тұрмысқа шығып кетті. Жүрегім қан жылады. Оны әлі де сүйемін ғой. Қимадым. Күйіктен ішіп кеттім. Ішсем бәрі басылатындай. Көп ұзамай диплом алдым. Ертеңіне менде бесікте атастырылған қызға үйлендім. Елдің бәрі көңілді. Тек мен риза емеспін. Өзімді бір сәт жансыз қуыршақ секілді сезіндім. Тойымда әбден араққа сылқия тойып, өз-өзімнен қырғын шығардым. Менен ешкім мұндайды күтпеген. Есімді жисам, аяқ қолым арқандаулы. Жұмыс қаладан табылды. Содан үйдегілер бізді қалаға жіберді. Пәтер жалдап тұрдық. Әйелім өте пысық, ақылды, бірақ жуас еді. Мені ханзададай күтетін, бірақ мен оны жек көрдім. Айжаннан айырған сұрқия әйелімді жек көрдім. Ол да оқу бітірген. Ол да жұмыс істеймін деп менен рұқсат сұрағанда ашуланып дипломын жыртып тастадым. Сен еш уақытта сыртқа шықпайсың, маған тиген екенсің, менің күңім болып өтесің. Өйткені сен осы жолды өзің таңдадың деп бетіне шапалақпен тартып жібердім. Ол соған да көнді. Ешқашан маған қарсы келмеді. Жұмысқа барамын, демалыс болса аузым құрғамайды. Сондай күндері әйелімді зорлықпен төсекте қинаймын. Сөйтіп жүріп, 2 қыз туып берді. Бірақ менен үнемі таяқ жейді. Себепсіз ұратынмын. Арада 10 жыл өтті. Байғұс әйелім ауру болып қалды. Ал мен осы сылтауды пайдаланып, 2 қызымды тастап, ажырап кеткен сормаңда едім. Бір кездері жайнап тұрған гүл еді. Қуратып енді қоқысқа тастай салдым. Үйдегілер қанша ақыл айтса да, ешбіреуін тыңдамай, жұмыстағы байдан ажырасқан көкбет әйелдің қолына кіріп алдым. Ол әйелден де рахат таппадым. Миымды жейтін сорлы қатын болды. Әйелім сияқты көрініп, жұдырық жұмсап едім, темір торға торғытты. Одан кейін де бірнеше қатынмен өмір сүрдім, бірақ ұзақ емес. Әйел отауын бақытты етуге арналмаған сорлы болдым. Арада 15 жыл өтті. Бірінші әйелім аурудан қайтыс болғанына 5 жылдың жүзі болды. Қыздарым бой жетіп, біреуі оқуға түсті. Енді бірі алып қашудың құрбаны болды. Бағып өсірген нағашылары. Мен тек қартайғанда ғана қыздарымды іздедім. Басқа әйелдерім менен бала тумады. Алланың маған берген жазасы болар. Қызым өз ауылындағы бір танысымның ұлына күйеуге тиген еді. Үлкендер батасын беріп, тойға мені де құда етіп шақырды. Сол кезде алғаш рет әке екенімді сезініп, жүрегім қан жылады. Әттең, уақытты кері айналдырса, әйелімді бағалар едім. Көп ұзамай ауыл шу етті. Кеше ғана тұрмысқа шыққан қызымды, оңбай кеткір күйеу балам елдің көзінше далада қызымды сабап тастапты. Естігенде жүрегім аузыма тығылды. Үйден жүгіре шығып, күйеу баланың үйіне тарттым. Барсам, байғұс қызымды сабап тастапты. Ашуланып күйеу баланы ұрғым келді. Ортаға үлкендер түсіп, ол малды ұрғызар емес. Қызым сол қылдап жылап отыр. Қолынан ұстап, жүр, мен сені мына азғынның қолына қалдырмаймын десем, қызым бармайды. Өлсем сүйегім осы үйден шығады деп, қолымды жұлып тастап жіберді. Кезінде анасы да маған қанша ұрыссам да кетпеген еді. Көзіме еріксіз жас келді. Неге өмір қайталанып жатыр? Қызымның не жазығы бар? Байғұс қызым әлі күнге дейін сорлы байынан таяқ жеп өмір сүріп жатыр. Ортаға түссем де, мені әке ретінде көрмей қайтарып жібереді. Алладан күнде кешірім сұраумен күндерім өтіп жатыр. Өз қызым таяқ жеген сайын жүрегім сыздап ауырады. Еркектерге айтарым, әйелді ұрып бақытты болмайсыңдар. Осы әңгімемнен ой түйіңіздерші. Әңгіменің соңы. Арнама тіркеліп, маған қолдау көрсетіп кетіңіздер. Рахмет.